2011-дің көктемінде басталған Сириядағы атыш шабыс бір сәтке де доғарылған жоқ. Бүгін тіпті осы сәтте де Шам елінде қан төгіліп, бейбіт жандар жер жастанып жатыр. Ирак және Левант лаңкестік тобының содырлары елдің солтүстік шығысында орналасқан босқындар лагеріне шабуыл жасады. Тағы 30 адам қаза тапты. Араларында бейбіт тұрғындар мен оппозициялық жасақ жауынгерлер бар. Сириядағы адам құқығын қорғау орталығы таратқан мәлімет бойынша шабуылды 5 жанкешті жасаған.